сандар питонда сандар туралы айтатын болсақ өте қарапайым қарапайым математика біздің мектепте өтетін арифметикаға ұқсайды қараңыздар мысалы екі қосу үш енді бұл жерде принт жазбаса нәтижені консольға шығармайды сондықтан былай жасап көрейік иә бұл жерде тазаламайды екен ә, жалпы бірден осы pitoн интерпретаторына жазайық қараңыздар бүтін сандарды егер қосатын болсақ бізде нәтиже әрине бес бірден қайтарады сол сияқты екі көбейту елу алты жүз алпыс сегіз көбейту бөлу барлық амалдар кәдімгі калькулятормен есептеп жатқан сияқты жұмыс жасайды ә, бұл жерде бүтін сандар кәдімгі оны интaджи деп айтады оны қосуға азайтуға көбейтуге және бөлуге болады сондай ақ егерде екі жұлдызша белгісін қоятын болсақ бұл Питонда дәрежені білдіреді қараңыздар екі одан кейін оның екі жұлдызша одан кейін үш дәрежесі бізде сегізге тең ал екінің 5 дәрежесі мысалы ол бізде отыз екіге тең демек екі жұлдызша қоятын болсаңыз онда бұл екінің дәрежесі дегенді білдіреді сондай ақ питонда амалдарды есептеу барысында амал реті қолданылады демек кі, бірінші мысалы екі қосу үш көбейту төрт дейтін болсақ бірінші үш пен төрт көбейтіледі он екі одан кейін оған екі сан қосылады ал енді әрине жақшаға алатын болсақ бірінші жақшаның ішіндегі амал орындалады бес одан кейін көбейту төрт бізге жиырма нәтижесін береді сондай ақ byton программалау тілінде флотс деп аталынатын дерек түрі бар қарапайым дерек түрі бар және флот дегеніміз бұл қалқымалы өзгермелі дегенді білдіреді ағылшын тілінен аударғанда және оны осы флот классы деп айтамыз бұл жерде өзгермелі қалқымалы деп отырғаны түсінікті кез келген санды мынандай мысалы мынандай санды жазатын болсақ осылай осылай барып номер яғни нүкте кез келген жерінде болуы мүмкін ары қарай бөлшек сандар жазылады енді бұны неге бөлшек сандар деп атамадыңыз деген сұрақ туындайтын болса онда питонда осы флот деген деректер типі бар сіз оны флот деп түсінуіңіз керек енді бұл жерде нүкте әрине мына жерде де болуы мүмкін сол сияқты осы қай жерде болуына байланысты өзгермелі қалқылмалы болуына байланысты флот деп атайды енді бұл жерде операциялар орындайтын болсақ python тағы да флоттармен операция орындауды автоматты түрде өзі жасайды мысалы нөл бүтін бір, қосу нөл бүтін оннан дейтін болсақ онда нәтиже нөл бүтін екі деп беріледі сол сияқты көбейту бөлу амалдарын орындауға болады тек қана кейбір жағдайларда ескеру керек мысалы қарапайым мынандай операцияны орындайтын болсақ мысалы нөл бүтін оннан екі қосу нөл бүтін оннан бір дейтін болсақ онда pyton бізге өте үлкен бөлшек санды береді флот санды және бұл жерде программалауда осындай бір ерекшелік бар бағдарламалау тілдері сандармен жұмыс істеу соның ішінде қалқымалы өзгермелі сандармен жұмыс істеу барысында осындай ерекшелеу нәтиже береді мынау барынша үшке жақын нөл бүтін оннан үшке жақын сан екені түсінікті бірақ бұны бағдарламалаумен жұмыс істеу барысында өзіңіз ары қарай түсініп үйренесіз енді мына жерде жазылғандай бүтін сандар мен қалқымалы сандардың арасында операциялар орындайтын болсақ соның ішінде қарапайым операцияның бірі төрт бөлу екі дейтін болсақ бұл жерде екеуі де интидже бүтін сандар алайда бөлу қолданылғандықтан бұл жерде бізге қалқымалы флот мәнді қайтарады ал енді флот мәнді inteджeға көбейтетін болсақ біз тағы да флот мәнін аламыз программалау тілінде демек inteдg мысалы жеті көбейту нөл бүтін оннан екі дейтін болсақ бұл жерде біз айнымалы мәнді аламыз және тағы да кішкене ерекшелігі бар санды аламыз бірақ бұл нөл бір бүтін оннан барынша жақын екені түсінікті енді питонда сандардың астын сызу қолданылады мысалы ол не деген сұраққа келетін болсақ мына жерде бүкіл жер шарының жасы келтірілген екен universe Age деп және түсінікті жердің саны бірнеше миллиардтаған жылдар олай болатын болса осы миллиардтаған жылдарды бөлу үшін мысалы үш бүтін саннан кейін астын сызуды қолдануға болады және print, одан кейін universe age деп жазатын болсақ бұл бізге қазір бүтін санды қайтарады python бұл жерде астынан сызуды ескермейді мына санды бүтін барлығын бірге көреді бірден бірнеше мән тағайындау ол да қолданылатын жағдай программалау жазылу барысында мысалы сіз егер x, y, және z, тең бір екі үш деп жазатын болсақ және print x енді бұл жерде иә былай үтірді де қолдануға болады x y z дейтін болсақ онда бізге бұл қазір осы айнымалыларға тағайындалған мәндерді басып шығарады бұл жерде неге барлығын жеке жеке та, тағайындамай бөлек тағайындадыңыз деген сұрақ туындайтын болса бұл жай ғана бағдарламаны жеңілдету мақсатында сондай ақ кейбір жағдайда ойындарда немесе кейбір бағдарламалар жазу барысында инициализация деген болады айнымалыларды инициализация жасап алғашқы дефолт мәндерді әдепкі мәндерді береміз және көп жағдайда координаталар нөлден басталады мысалы сондай жағдайларда осылай координаталарды немесе мәндерді әдепкі мәндерді бірден беріп қоюға болады енді тұрақтылар дегенді қараңыз тұрақты бұл мәні бағдарламаның қызмет ету мерзімі ішінде өзгеріссіз қалатын айнымалыны білдіреді және питон программалау тілінде кірістірілген тұрақты дерек типі жоқ бірақ питон бағдарламашылары осы тұрақты мәнді білдіру үшін бас әріптерді қолданылады мысалы карта ойынында мысалы жүрек символы болатын болса ол ойын барысында басқа барысында өзгермейді сондықтан осы жерге сол белгіні қойға болады сол сияқты кейбір интернет байланысы мысалы максималды байланыс дейтін болсақ бұл мән егер бағдарламалау барысында бағдарламаның іске асу барысында бағдарлама жазу барысында бағдарлама жұмыс істеу барысында өзгермейтін болса онда оны үлкен әріппен жазамыз және оған мәнді тағайындаймыз бұл жерде түсінікті егер сіз кіші әріптермен де жазатын болсаңыз бұл бізде бағдарлама жұмыс жасай береді алайда программаисттер осылай тұрақтыларды константаларды белгілеу үшін осындай кішкене ерекшелікті қолданылады олай болса өзіңіз код жазып жаттығыңыз мына амалдарды орындаңыз одан кейін біз келесі комменттер және битон дзенін қарастырамыз